Қарлығеш достар, эфирде ревью бағдарламасы. Бүгінге көретіндеріңіз, Қазақстанда жезөкшелікті заңдастыру туралы елбасыға хат жазған 600-дей қыздың арманы орындала ма? Джамаланың жеңісі әділ ме? Онсызда бас қатырып, осы тақырып талқыланып жатқанда Даниялық төреші отқа май құйды. Еңге жерде Ерден Тілемісов, Қанбақтай Жандос Айбасовтан таяқ жеп қалды. Әуелі енемнің тілін табуым қажет. Брэдли Купер Ирина Шейктің анасын концертке шақырып, ұпайын арттырды. Жақында еліміздегі 600-ге тарта жезөкше. Елбасы, премьер-министр, бас прокурор мен депутаттарға арнап үш бұл хат жолдаған болатын. Тәнің ақшаға саудалаушылар қазіргі биліктен өздерінің қызметін заңдастырып беруді сұраған. Оларды заңды салық төлеп, қоғамның тең мүшесі болғысы келеді екен. Тақырыпты Серік Ноянбайұлы зерттеп көрді. Қазіргі қазақстандық жезекшелер өздеріне заңнан пана сұрап, осымен екінші рет билікке хат жазды. Тура 597 тәнін саудалаушы ақ қағазға қолдарын қойып, өзі тектестердің қамын күйттеп бір дүрлікті. Олардың түрлі крышалары бар. Қылмыстық топтарға да ақысын төлеп тұрады. Жезекшелерден пайда көретін полиция қызметкерлері де бар. Оларды заңдастыру арқылы мемлекетке тұрақты салық келеді, әрі медициналық тексеруден өтіп тұрады. Тәнін саудалаушылар теңдік алса, бюджетімізді тұрақты салық төлеп қарық қылмақ. Отандық жезекшелердің нарығын қазір Қырғызстан мен Өзбекстандық сылқымдар жаулап алып жатқан көрінеді. Жеке адам жезекшелікпен айналысса, бізде заң бұзушылыққа жатпайды. Егер бірнеше қыздың қызметін жеңгетай арқылы жүзеге асырса, бұл қылмыс. Әрі сол қыздарға пәтерін жалға берген үй иелері 200 000 теңге айыппұл төлейді. Ресейдің өзінде жеке тәннің саудасына айыппұл сақталған. Шымкент вокзалындағы тән саудасының жүрек қағысын жіпке тізген бұл қыз әр жезекше белгілі сумманы үстіндегі дөкейге төлейтінін ашық айтады. Бұған жеңгетай, сауна, қонақ үй, сұлулық салондарының құны қосылған соң түнгі көбелектеріміздің күн көрісі тіпті мүшкіл күйге түсетін көрінеді. Ақылы жыныстық қызмет көрсетудің нарығын заңдастыру туралы тақырып қазір қызу талқылануда. Бізде қоғам мүшелеріне бұл бастаманы қолдайсыз ба, жоқ па деген сауалды қойып көрдік. Олардың ешбірі бақытта ел емес, мыйды жұмыс тетудің орнына тек тәнімен ғана нан табуға ұмтылған әлсіздер. Өздеріне келіп жүрген еркектерден бастап, бүкіл әлемге үлкен реніші бар олардың. Олар адасқан адамдар. Біріншіден бізде ондай жоқ, құдайға тәуба, бірақ оны заңдастыруға тегі болмайды. Оны заңдастырсақ, ертең біздің түп тамырымыз, тәрбиеміздің, ата дәстүріміздің бәрі түгел жойылады. Ата заңда арнайы бап болмағасын, полициядан оңай құтылатын жезекшелердің демократиялық көтерілісіне жұрт мүлде қарсы. Кешке жақын, когда прогулка дейміз ғой, сондайда жүрген кезде, мысалы, балалар қарап, өспеу керек деп ойлаймын. Оны нәрсені көрмеу керек деп ойлаймын. Сол үшін мен қарсымын. Көбісінде естіп жатам, бала болмай жатады деп сондайдан. Сол үшін қарсымын. Жарты дүниені дерт болып, меңдеп үлгерген жезекшеліктің жілігін шағатын күнді күтетіндер көп. Ал елдегі ақылы тән саудасының өкілдері бостандық таңын аңсап отыр. Серік Ноянбайұлы, Ырыс Баяқыш, ревью жаңалықтары. Швецияда да жезекшелік кәсіп ретінде тіркелмеген, бірақ оны заңдастыру айналасында бас қатырып жатқандар да жоқ. Евровидениені биік деңгейде ұйымдастыру олардың басты мақсаты болғанды. Тек міндеттерін лайықты дәрежеде атқара алмады. Жанжалмен басталған дода олқылықпен аяқталды. Жылдағыда емес, бұл қазылар алқасы қойған баға сайыстың ең соңында жарияланғанда. Оған дейін көрермен даусымен көш бастаған Сергей Лазарев үшінші сатыға бірақ құлдилады. Есесіне Украина намысын қолдан бермеуге келген әнші жеңімпаз деп танылып, австралиялық Деми Им екінші орын еншіледі. Сәл кейінірек даниялық төреші өзінің кешірілмес қате жібергенін мойындап, онсыз да Жамаланың жеңісін мойындағысы келмей отырғандар да жігерлендіріп тастады. Хилда Хейктің айтуынша, ол австралияға берілуі тиіс 12 балды байқаусызда жеңімпаздың қоржынына салып берген, бірақ бұл олқылық қорытындыға еш әсерін тигізе алған жоқ. Мен бақыттымын, бұл нағыз алпауыт сайыстардың бірі. Дәл осы алаңда жеңіс тұғырынан көрінгеніме қуаныштымын. Әсерімді жеткізу қиын болып тұр. Елімді қажетті дәрежеде таныстырсам деген мақсатыма жеттім. Жеңіс талқыланбайды, сондықтан оған қатысты айтарым жоқ.
Есесіне Сергей Лазаревтің жеңіс құшқанына ресейліктер бойысын алмай біраз әлекке түсті. Ән байқауы емес, саяси сахнаға айналған жарысқа келер жылы Ленинград тобын аттандыруға жеттегендер де табылып жатты. Ән мәтінің бәрі бұғауызға толы. Сергей Шнуров ақыларын алып берерлеріне сенімді. Көрермен даусы бойынша жеңген Лазарев, сондықтан ол номер бірінші, қалғандарының бәрі таза саясат. Лазарев жарайсын, көрермен үшін және маған сен номер біріншісің, қалғаны маңыз демес. Ән додасының қатысушылары ресейліктермен келіспейтіндіктерін ашық айтты. Менің командам Украина жеңісіне ортақ. Біз қуаныштымыз, құттықтаймыз. Украинаны құттықтағым келеді. Әні өте керемет. Сенің жеңісіңді мен де тойлаймын. Джамала, сенің даусың жүректі елжіретеді. Мені тебірентіп жіберді. Евровидение шарты бойынша келер жылғы бәсеке Украинада өтуі тиіс. Бірақ ондағы азаматтық соғыс саябырсып, тыныштық орнамайынша сайыс ұйымдастырушылары бұған жол бермейді. Дегенмен жеңімпаз ел қазірдің өзінде дайындыққа кірісіп кетті. Мәселен, биылғы байқауды өз алаңында қабылдаған Швецияның қолдауына ие болып, ұйымдастырушылық істе жәрдемдесеміз деген уәдесін алды. Әдемі Сейфулла, Рио жаңалықтары. Ресейліктер ән олимпінен бұйырмаған сый кино өндірістегі ең беделді додалардың бірінен беріліп қалар деген үмітте. Дима Билан бастаған көрші елдік Бамонт 69-шы мәрте жалауын көтерген Канны фестиваліне аттанып кетті. Әншінің кинодағы дебюті біздің режиссер Санжар Бекжановтың «Бір қадам алға» картинасымен бірге бақ сынайтын болады. Үлкен экранға жолдама сыйлаған картинасын кинематографтар талқысына салуға асыққан Дима Билан түрлі кедергілерге тап болғанын айтады. Әуежайға тіркеуден өтуге келген сәтте ғана қалтасында төлқұжатының жоқтығын аңғарған әнші сол күйі ұша алмай қалып қойғанда. Бірер сәттен соң ол отыра алмаған ұшақ шұғыл жерге қайта қонуға мәжбүр болған. Жолаушылар өміріне қауіп төнгенін естіген бойда құдай қақты деп қуанды сері. Абырой болғанда франциялық Ривьераға ақыры ат басын тіреп діттегенін орындай алды. Менің арғы атам Яковлев Иван Николай II-нің балаларын ат спортына баулыған жан. Ол кезеңдердегі құжаттар мұрағаттарда сақталмағанымен менде бар. Тіпті суреттерді табуға болады. Сондықтан картинаның табысты болуына мен өз үлесімді қоса алдым деп ойлаймын. Круаза жағалауына Шейн Блейктің режиссерлігімен таспаланған «Славные парни» картинасын таныстыра барған Рассел Кроу мен Райан Гослинг тым көңілді. Тіпті бір-бірін кекетіп, бұқатқан қос актер журналистердің сауалына мардымды жауап бере алмады. Қызыл кілем салтанатында көздің жауын алар көйлегімен, тартымды келбетімен фотографтардың бәрін өзіне ғашық еткен Айшвайра Рай сансыз патилерден уақыттау фотосессия жасатып үлгерді. Жала жабылып, абақтыға тоғытылған ағасын құтқару жолында түрлі әрекетке баратын аруды сомдаған актриса өзін жаңа ғырынан танитынымызға уәде берді. Көпшілік мені әдемі, мінсіз, сәнқой қалпында ғана көруге дағдыланған. Бірақ бұл фильмде мен мүлде басқа кейіпкенемін. Картинаны көрген де, көрмеген де арманда болары сөзсіз. 69-шы рет жалауын көтерген Канн фестивалі аясында қазақстандық картина да бақ сынамақ. Калифорния университетіндегі жазушылар тобының мүшесі Дәурен Қамшыбаевтың сценарийі негізінде. Лос-Анджелесте таспаланған картина құралақан қайтпайды деп сенейік. Себебі режиссер Санжар Бекжанов киносыншылардың көңілінен шығартуында түсіргенін айтқан болатын. Әдемі Сейфулла, Рио жаңалықтары. Канн фестиваліне режиссерлік жұмысымен қатысу Санжар Мадиевтің де арманы. Бірақ голливудтық кино мектепті тауысып, тәжірибе жинаған сері достарына бейнебаян таспалаумен ғана шектелуге мәжбүр. Оның үстіне мықты маман екенін әзірге тегін дәлелдеуге тура келіп тұр. Мүсіні келісті, келбеті сымбатты кейіпкерлерді ғана сомдайтын Санжар Мадиевтің болмысы бүгін тым өзгеше. Бір қолынан домбырасын, екіншісінен сценарий түзілген қойын дәптерін тастамаған сері түсірілім алаңындағы бар қара жұмысты да өзі атқарып жүр. Оның үстіне бұл қызмет үшін көк тиында бұйырмайтынына ол еш ренжімейтін санда. Бір кадрмен түсіруді ұйғардық. Яғни камераларды қозғалтпаймыз, локация да өзгермейді. Бұл ұзақ дайындықты қажет еткені рас. Түсірілім жұмыс тарынан қарағанда әзірлікке көп уақыт жұмсалады. Бірақ дәл осындай қарқынмен жұмыс істеу мен үшін қызық. Тегін түсіруге келіскенімде сондықтан. Сон Паскальдің айтуынша Санжар бұл жұмысымен Европа есігін қағып өзін режиссер ретінде таныстырады. Италияда айналымға салып әншінің өзі де отанында танымал болуды көздейді. Дегенмен Сон бұл клип міндетті түрде қазақ жерінде түсірілуі қажет деген мақсат қойған. Сон Паскаль деген жазуы бар үлкен экранды көріп тұрған шығарсыз. Тура тойдағыдай. Бұл алаңда мен
менің тойым өтуде. Дәл осылай өзімнің мақтаншақ екенімді көрсеткім келді. Жандос Айбасов, дыбыс қоюшы, Ерден Тілемісов, режиссердің көмекшісі. Тығыз кестелерден уақыт тауып, бір күнін Сон Паскальға арнауға қос актер да қарсы болмаған. Түсірілім арасында сырласып та, жұдырық түйістіріп те үлгірді. Зердена? Зығырданымды қайнатып бітірді. Расында біз бауырларымыз, әні ретінде құрметім күшті. Бірақ бір көрсе қалсақ жұдырықта соға кірісеміз, дәл солай әзілдесеміз. Ақсыз жұмыс істеуге Бибігүл Ақтан да келісім берген. Кадрдағы образын өз ойластырып, стилист ретінде өзін сынап көрді. Арнайы ретро образ жасадық. Менің қызыл көйлегім 50-ші жылдардағы сәнді еске түсіреді. Қайта оралған стиль менің рөлімді толықтырып тұрғандай. Итальян тіліндегі әнді домбырамен сүйемелдеп, Жайма Шуақ жазды күндегі ессіз махаббат бейнеленген клипті Сон Паскаль екі аптадан соң тыңдарман таразысына салмақ. Мардымсыз бюджетпен сапалы дүние жасаймыз деген ұжым еңбегін сол сәтте бағалауға болар. Адима Шифула, Никита Хасанов, Ревю жаңалықтары. Бұл ревю бағдарламасы біз әрі қарай жалғастырамыз. Брэдли Купер мақтаулы күйеу бала. Актер қайын жұртының көңілінен шығып, құрметіне бөлену үшін талай құрбандыққа баруға дайын. Мәселен, күні кеше Бейонсенің әндерін бірге тыңдауға сүйіктісімен ғана емес, енесімен де бірге аттанды. Сәуірдің соңында кезекті турнесін бастаған Бейонсенің миллиондаған тыңдармандарынан қалыспай, Брэдли Куперде үш билетті еншілеп үлгерген екен. Күні кеше Пасаданада өткен керемет кештің куәгері болуға Ирина Шейкті анасымен қоса ертіп, аттанған актер Лезия папарацци құрығын әлікті. Мүлгімейтін папарацци мейрамханаға аттанған Кани Уэст пен Ким Кардашьянды да таспалап үлгерді. Фотографтардың алдарын орап, көсегүлдінің жолыққанына жұлдызды жұп қуанған сында. Себебі олар ат құйрығын үзіспек деп жарыса жазған батыстық бақтың сөзін жоққа шығаруға тамаша мүмкіндік туды. Тек бұл кездесуді жаратпаған Норт қана. Ата-анасына қарағанда кішкентай ханшайымның жұлдызды өмірді жаны сүймейді. Бір кездері күйзеліске түсіріп тастап кеткен Кевин Федерлинді Бритни кешірген сында. Қос қолының футбол матчына экс-жарын шақырған әнші оның назарын өзіне аударумен әлекке түсті. Тіпті қайта қосылып қарым-қатынастарын жақсартуға Спирт ханым дәмеліме дерсің. Елизавета ханшайымның 90-ға толуы 30 күн ойын, 40 күн тойын ұйымдастырудың таптырмас мүмкіндігі. Төрт күл дүниеден 1000-ға жуық асыл тұқымды қазанаттарды жинап, 2000-ға тарта әртіс қатыстырылып, Ұлыбританияның қақ төрінде ғаламат шоу ұйымдастырылды. Кайли Миноук бастаған жаһандық жұлдыздардың концерті патшалық отбасының бас кейіпкерін бір серпілткен сыңайлы. Бүгін 30-ға толған Меган Фоксқа ескірді. Бұған дейін өзінің тартымдылығын көрсетіп, жалаңаштан түскен актриса енді мүлдем мұндай сахналардан бас тартпақ. Үшінші рет ана атанғалы отырған сылқым ұлдарым өскенде бетіме салық қылмасын дегендіктен осындай қадамға барғанын айтады. Адима Шифула, Ревю жаңалықтары. Бала бауыр етің. Меган Фокс бүлдіршіндерінің болашағы үшін кәсібін құрбан етсе, Айқын Төлепберген екінші рет әке атанғанын айтып, барша жұрттан сүйінші сұрады. Жүрегі жарылардай қуанған әнші жанұясындағы жағымды жаңалығын әлеуметтік желі арқылы жеткізген. Ол инста парақшасында ешкімге айтып қоймаңыздар, мен қызды болдым деп хабарлап, және есім таңдауды оқырмандарының еншісіне қалдырған. Мұндай мүмкіндікке ие болған фолловерлері әншінің сүйінші сұраған суретін астына 5000-ға жуық қыз баланың аттарын жарса жазыпты. Ал жаңа туған сәбиге нақты есімді қою жас әкенің құзырында. Естеріңізге сала кетсек, екінші мәрте әке атанған Айқынның Аңсар есімді атұстары бар. Айқын жанұясындағы жағымды жаңалығымен бөлісіп қана қоймай, көпшілікке ұстаздық қырын көрсетпек. Өнер иесі елімізде алғаш рет ұйымдастырылып отырған Бала дауысы байқауында тәлімгерлердің бірі ретінде таңдалыпты. Бұл доданың мақсаты жас таланттарды танытып, су жаңа балалар әндерінің санын көбейтпек. Бала дауысы байқауы Әлия Назарбаеваның Жандану әлемі қорының ұйымдастыруымен жүзеге асып отыр. Аталмыш доданың ашылуында жас дарындарды іріктеу үшін 14 облыс және Алматы мен Астана қалаларын аттанатын тәлімгерлер таңдалды. Жас таланттарды тануда Медеу Арынбаев Қарағанды облысының бүлдіршіндеріне баға беретін болады. Қарағандыға түскеніме қуаныштым. Маған енді Шымкентте, оңтүстікте деп жатыр еді мүмкін түсер деп. Мен түспегеніне бірақ
іштей қуанғанда шығармын. Бірақ енді өз еліме, жеріме барып, білесіздер, енді ағайынгершілік көп көтеме, Құдай сақтасын дедім. Қой, ренжітіп алам ба бір едім. Медеу Арынбай осылайша байқаудың әділ өтетініне сенім білдіріп отыр. Ал Димаш Құдайбергенов Қостанайға аттанады. Бала кезден ән сайыстарында бақсына үйренген ол, бүгінде бүлдіршіндердің көңілін табуға асық. Сөзің шыны керек, ең басында келісіп алдым да, содан кейін ойланып қалдым. Түсіме де кірген, балалары қалай жоқ деп айтам деп, соны уайымдап қасымда достармен бөлісіп, бәріне айтып жүргенмін, балалары қалай жоқ деп айтам, өздерім өлтейіп келіп тұрады ғой деп. Сондай-ақ тәлімгерлердің қатарында Маржан Арапбаева, Жұбаныш Жексенұлы, Жанар Дұғалова, Адеми, Мақпал Исабекова, Әли Оқапов, Ернар Айдар және тағы басқа өнерпаздар шын жүректі анықтауға атсалыспақ. Ал павлодарлық дарынды таңдайтын Толқан Заберова бұл байқаудың басты мақсаты – балалар әндерін көбейту дейді. Кішкентай балалар, андай, енді жас үлкен махаббат туралы өлдім, күйдім деген, сүйдім деген темаларды таңдаған кезде расында да бір кішкене ерсілеу көрініп. Заберованың бұл сөзін бүлдіршіндер арнайы жүргізген сауалнамада растап бергендей. Олардың тыңдап сүйіп шырқайтын әндері мынадай. Ауырмайды жүрек. Мен еркенің еркемін деген өлеңін айтамын. Маған ол өлең ұнайды. Мен Қайрат Нұртастың Алматы түндері ай деген әлемді сүйіп айтамын. Төреғали Төрәлінің Алло деген әнін тыңдаймын. Осыдан кейін толқын сазгерлерге ұсыныс тастады. Осы балаларға ең бірінші соларға табиғатына тән түсінігіне өте жақын сондай әндерді неге жазбайды екен деп сондай сұрақ туады кей кезде. Расында да осы 7 мен 15 жасар аралығында балаларға арналған әндер жоқ. Бұл олқылықтың орнын бала дауысы байқауы толтырмақ. Әр аймақтан үздік ретінде танылған 16 үміткер күз айында аталмыш ән додасының ақтық сынында сиясы кеппеген балалар әнінің тұсауын кеспек. Серік Қазаязбаев, Юлдаш Құдайбергенов, Ревью жаңалықтары. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Сіздермен бірге болған Ревью бағдарламасы келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Жүргізушілерге киім ұсынған гусевый сауда белгісі.